Алматыда мердігер мекеменің салғырттығынан жол көлігі апаты болды. Индустриалды аймақта жаңадан салынған жол бөлігін бұзып, жылу құбырын өткізген мекеме терең шұңқыр қазып, көмбей кеткен. Сорақсы сол, құрылыс жұмыстары жүріп жатқандығы жөнінде ешқандай белгі де орнатпаған. Соның салдарынан тереңдігі 3 метрлік шұңқырға 2 автокөлік түсіп кетті. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Ал көлік иелері аман қалғанымызға тәубе деп отыр. Бұл жаңа жолда терең шұңқырға түсіп кеткен көліктің қазіргі сиқы. Көлікті тізгіндеген Маржан сол түні жұбайы мен туыстарына бара жатқан. Тақтайдай түзілген тас жолда кенеттен апат болады деп ойламаған. Машинада күйеуім болды, өзім болдым. Сіз өзіңіз басқардыңыз ғой? Иә. Үш баланы алайын дедік. Аллаға шүкір, үшеуін алмадық сол күні. Как будто бірденке сезген сияқты да. 10 октябрьда жүр барайық, знак жоқ. Кетсек, тағы бір машина жатыр ғой. Тағы бір машина жатса, думали, там человек умер, қорқып кетті, құдай, мына адамға ештеңке болған жоқ. Барып милиция шақырды. Шұңқырға түсіп кеткен көліктегі қауіпсіздік құралы Маржанның өмірін сақтап қалыпты. Ал күйеуі жарақаттанып миы шайқалған. Есін жиған соң Маржан дереу жедел жәрдем мен полицияға хабарлайды. Бұл жағдай жөнінде телеарнаның бірінде көрсетіледі. Олар апатты бейнеге түсіріп алған екен. Зардап шеккендердің жақыны құрылыс жұмыстары жүргізілген жерде ешқандай ескерту белгілері болған жоқ дейді. 12 числа я приехал. Қарашаның 12-сі күні осында келіп қарадым. Ешқандай ескерту белгілерін байқамадым. Мердігер мекеме өкілдерін іздедік. Нысанның паспорты да жоқ. Құрылысқа қандай компания жауапты екені де белгісіз. Жол көлік апаты болған жерге құрылысшылар тек бір апта өткен соң ғана барған. Ал мердігер мекеменің өкілі қандай да бір мәлімет беруден бас тартты. Салғырттық салдарынан болған жағдайдан зардап шеккен отбасы заңгер көмегіне жүгінді. Оның айтуынша осы құрылысқа жауапты мекеменің басшылығынан жауап алу мүмкін болмай отыр. Енді қалалық әкімдік мамандары оқиғаның анық қанығын анықтап жатыр. Қазір мердігер мекемеге қатысты тексеріс жүріп жатыр. Егер кінәсі болса, жауапқа тартылып, материалды шығынды өтейді. Ондай шешімді сот қабылдайды. Қалада осыған ұқсас жағдай аз емес. Жуырда ғана қаланың шығыс айналмалы күре жолында арнайы ескерту белгілерінің болмауы салдарынан жол көлік апаты болған. Алмас Садуақас, Асқар Серғалиев, Мұхит Құдықбаев, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы.